Стоп АЭС қозғалысы Қазақстанда атом электростанция салуына қарсымыз. Біз атом электростанциясын салу экономикалық тиімсіз және экологиялық қауіпті жоба екеніне сенімдіміз және жел энергиясы сияқты экономикалық жағынан тиімді және экологиялық таза баламаларды қарастыруды ұсынамыз. Атом энергиясының құны қымбат, түпкі тұтынушылар үшін электр энергиясының құны 5-6 есеге өседі. Атом энергиясының бағасы киловатт-сағат кем дегенде 12 цент, 60 теңге болады. Жер турбиналары өндіретін энергиясының 1 киловатт-сағаты небәрі 2 цент, 10 теңге. Бұл 6 есе арзан. Атом энергетика бағасы жоғары. Атомдық жобаларды жүзеге асыру кезінде мемлекеттік және жеке компаниялар инвестицияларды қайтару үшін энергия құнын көтеруге мәжбүр болады. Әрбір кезең өндіруден таратуға дейін комиссиялар мен маржаларды қосумен бірге жүреді. Бұл тұтынушылар үшін одан да жоғары шығындарға әкеледі. Экономикаға тигізетін жағымсыз салдары. Қымбат атомдық жобаларда инвестиция салу мемлекеттік бюджет пен салық төлеушілерге қосымша салмақ түсіреді. Жасыл энергетиканы дамыту, инвестициялану мүмкін қаражат, қымбат және тиімсіз атомдық технологияларды төлеуге жұмсалады. Мен АЭС салынуына қарсымын. Стоп АЭС, халықтық стоп АЭС қозғалысына қосылыңыздар. Біз Қазақстанда атом электростанция құрылысын тоқтатып, елді таза, арзан және қауіпсіз электр энергиямен қамтамасыз ету үшін жел электростанцияларын дамытуға, күш салуға шақырамыз. Баламалы энергия көздерінің болуы және тұрақтылығы. Қазақстанда жер қолдырғылары жыл бойы тұрақты және тиімді жұмыс істей алатын, үнемі жер соғып тұратын көптеген аймақтар бар. Елдің біртұтас энергетикалық жүйесінің арқасында жел турбиналарынан алынатын энергия Қазақстанның кез келген аймағына жылдам таралуы мүмкін. Стоп АЭС қозғалысына қосылыңыз. Қазақстан халқының жарқын болашағын бірге құрамыз.